вообще хаха ситуация. Мама виновница бірінші. Свидетельство о рождении ал деп айтты. Мынау екінші виновница. Всегда Қырғызстанға немен загранпаспортпен кіріп жүріп, мама свидетельство деп еді, свидетельство о рождении алып, енді жылап отыр. Мен мына жақта екеуін успокаивать етіп отырмын. Уже қайтамыз, все, разворот аламыз деп. Тымда керек емес. Просто анекдот болып отыр ғой қазір бар ғой. Никогда өзінің кінәсін мойындамайтын мама. Бәрін ұмытып жүреді Тайока. Я такая, вселенная любит. Значит, солай болды. Қайырлысы, значит. Солай болу керек болды. Қазір загранын алып келеді. Такси заказ беріп қойды уже. Қалдарыңыз қалай? Бізде ауырғанға уақыт жоқ. Ауырып жату деген бір арман болып кетті ғой негізінде. Сол Бішкекке бұйырса товарларыңыз келді. Ең бірінші потокпен шуба заказ бергендер. Екінші поток бұйырса бір аптаның ішінде келеді. Сол достар, Бішкекке тағы да бір жұмыспен келе жатырмын. Бұйырса иншаллах 24 күні концерт болады. Соған мені қонақ ретінде шақырған болатын. В общем, магазинім бар, концерт бар, соның бәрі в общем толып кетті жұмыстар. Так что достар, күндеріңіз сәтті өтсін. Біз деген жұмыс деген толып тұр. Ал біздің мәшінеміз Бішкекті көретін болды енді. Көрімдік бермеген қыздарға. Адышкілеріме. Қосырып беремін қазір, ұрыспаңызшы. Давай. Не с ним проверим? Я, өттік айтыр. Сол, Бішкек сіздерді өте қатты сағындым негізі. Ал? Короче, заселились. Бүгінгі, мен айтып кетейінші, боламайды ғой. Бүгінгі қырғыздың жігіттеріне 1000 алғыс айтам ғой. Екі КПП-тіндер ғой, әйел адам деп бәрі жіберді ғой. Да? Иә. Еже деп бәрі. Еже. Рахмет, еже деймі? Рахмет. Вообще молодцы. Күйінеме? Әйел адамды қатты сыйлайды екен. Ал міне қыздар тосып алып жатыр мына жерде. Менің партнер қыздарым. Міне Айока қайда деген сұрап отқандар өтті айтыр. Қалай мама? Супара. Супара? Сол міне пицца жеп отырмыз міне. Алина шай құйып отыр міне. Ты так похудела вообще, да? Алиналар бізге Қырғызстанның бірінші орындығын салды. Қарандар. Что-то, мама, алыңыз енді сіз. Я поняла, что это 5000 это много денег. Да. По нашим деньгам. Сіз... Аржан бүгін 10 000 берді ғой мен. Соң кейін санасам 57 000 екен. Вот. Оказывается, это много денег. Мен всегда, если с вас зеленую денежку дайте мне. Зеленую денежку дайте, деп ғой сразу. Да, ценится. Да, ценится. Әкел, маған әкел, сосын берем, я? Шкафқа тығып қоям. Ей, Новый годта берем саған, анау капитал берем. Ей, анау Новый годта саған капитал береді. Аязат әкеледі да саған. Біреу бер маған анау. Ағаларың әнеді айтады ғой. Ей, қырғырайды. Әкесіне айтты. Так, короче, қыздар қайдан келгелі вообще өзіме қараған жоқпын. Сразу осы жаққа келіп, шашымды соның бәрін істетем. Сондықтан қыздар, подскажите, пожалуйста, где можно одновременно сделать маникюр, педикюр и ресницы, чтобы одновременно кірпік жасатқан кезде маникюр жасап деген сияқты қай жақта бар айтыңыздаршы маған дайректке жазыңыздаршы, пожалуйста. Менде уақыт өте аз, сондықтан бәрін бір уақытта жасау керек маған.